өзінің намаз оқуын айтуға ұялатындар бар біреулер ше. Неге ұяласың сен? Сен абзал үмметсің ғой, неге ұяласың сен? Ұялмау керек, біз басыңды көтеріп өмір сүру керексің, сен Мұхаммедтің үмметі болғандығы үшін. Көрдіңіз ба? Алла сізге осы сыйлықты подарит еткен үшін. Алла өткені, мына дүниеге келгенде ғой жаңа неғып қалатынбыз. Дүниесі бар адам алдында бүйтіп қала береміз. Ұялып намаз оқып, иә деп айтып соның қасында қазақ жіберетіндер бар екен жаңа. Айналайын. Ол дүние деген жарықтықты Алла бар ғой, кім болса соған бере береді бұны. Алла дүниені билік деген нәрсені бар ғой, кімге қалайды соған бере береді, өйткені ол шыбынның қанатындай салмағы жоқ дейді Құдайдың құзырында. Бірақ Алла кімді сүйсе, оған иман береді дейді, Мұхаммедтің үмметі қалады деп жатыр ғой. Көрдіңіздер ма? Сондықтан біз Мұхаммедтің несіміз, ең абзал пайғамбардың ең абзал таңдалынған үмметіміз. Пайғамбарлар сұраған нәрсені Құдай бізге сұрамастан берген үмметпіз. Аллаға мыңда бір шүкір деп қояйық. Енді шүкір намазын оқитын болдық қой иншалла.